Ақшта атыс кезінде 8 адам көз жұмды. Марқұмдар арасында оқ атқан қаскөйдің өзі де бар. Тағы 2 адам жарақат алып, ауруханаға түскен. Қайғылы жағдай Техас штатындағы Плейна қаласында болған. Тұрғындар полицияға жекеменшік үйлердің бірінде оқ атылғаны жайлы хабар берген. Оқиға орнына келген тәртіп сақшылары шабуылшының көзін жойды. Әзірге оның жеке тұлғасы анықталған жоқ. Бұл әрекетке не итермелегені де белгісіз. Көршілер қайғылы оқиға кезінде бұл үйде сауық кеші өтіп жатқанын айтады. Алдын ала мәлімет бойынша атысқа осы жиын барысында шыққан жанжал себеп болуы мүмкін.